Семейде жылуға берешек тұрғындар мен заңды тұлғаларды жарықтан ажырату жұмысы қайта жанданбақ, себебі бұған дейін қолданылған қатаң әдіс нәтижелі болған көрінеді. Атқарылатын шаралар барысында таяу уақыттары қала бойынша 80 абонент электр қуатынсыз қалуы мүмкін. Семейліктердің жылуға деген қарызы 600 миллион теңгеден асқан, олардың 70% тұрғындарға тиесілі. Осыған байланысты қазір рейдтер өткізілуде. Бүгінде сотқа 3000-нан артық шағым түскен. Олардың 1500-нан астамы сот орындаушыларында. Сот қаулысы негізінде борышкерлердің қарыздары мүліктерін тәркілеу, еңбек ақылары мен зейнетақылары арқылы өндірілуде. Бұған қоса қарызы барлар жарықтан ажыратылады. Қазір сот орындаушылардың қаулысы негізінде жылуға қарыз адамдарды электроэнергиясынан ажырату бойынша жұмыстар жүргізілуде. Яғни жылу үшін жарықты өшіреміз. Бүгінде 200 абонент ескерту алды. Олардың 120-сы төледі, қалғандарының жарығын ажыратамыз. Жылу коммунэнергомен жасалған келісім шартқа сәйкес жарықпен қамтушы компания өкілдері берешек тұрғындарды жылумен қамтушылардың қатысуынсыз-ақ электр қуатынан ажырата береді. Мұндай шаралар жылу ақысын 2-3 ай төлемеген абоненттерге қолданылмақ. Биыл борышкерлермен күрес қатаң. Айлап жылу ақысын төлемей, істі сотқа жеткізетін сауда қызмет көрсету орындарына жылу коммунэнерго қызмет көрсетуден бас тартпақ. Қазір қажетті құжат дайын. Ондай борышкерлердің орнына жаңа нысандар жылуға қосылмақ. Қазір біз техникалық құжаттарын қайтарып алу туралы хат дайындадық. Бұрын ондай қатаң шара болмаған. Енді осылай жасаймыз, өйткені жылуға қосылғысы келген абоненттер көп. Бірақ жылудың аздығынан біз олардың өтінішін орындай алмадық. Қарызға батқандарды жылумен қамтығанша сұраныс берген нысандарды жылуға қосуға шешім қабылдадық. Бүгінде қаладағы заңды тұлғалардың қарызы 32 миллион теңге шамасында. Борышкерлер электр қуатын қосу ақысы мен айыппұл төлегеннен кейін ғана жарыққа қосылады. Рыскүл Мадуасова, Нұргүл Садықова, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы.